Шымкентте 13 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Олардың 4-теуі жаңа оқу жылында пайдалануға беріледі деп жоспарланса, тағы 4-теуін жыл соңына дейін іске қосу межесі тұр. Ал қалған 5 білім ошағының құрылысы келесі жылы ел игілігіне берілмек. 2020-2021 жаңа оқу жылында 3 мектеп пен 1 қосымша мектеп ғимараты пайдалануға беріледі деп жоспарлануда. Олар Самал 3, Асар 2 шағын аудандарындағы 1200 орынға арналған білім ұшақтары мен нөмірі 23 мектеп лицейінің 300 орынға арналған қосымша оқу ғимараты. Сонымен қатар 2018 жылы құрылысы басталған Бекет Батыр көшесіндегі өнер мектебі де қыркүйекте іске қосылады деп күтілуде. Жұмыстың бәрі ыңғайланып бітіп қалды. Енді аргез бір 2 аптаның жұмысы қалды деп отырмыз. Негізінде істеліп жатқан әрлеу жұмыстары, үш жағында әрлеу жұмыстары уже бітіріп жатырмыз. Далада енді абаттандыру жұмыстары болып жатыр. Ол енді бір осы 2 аптаның ішінде бітіреміз деп ойлаймыз. Енді асфальт төсеу, сондай қыш тастар, сүгін фасад дейміз, фасадтың біраз жұмыстары қалған, соларды бітірсек деп отырмыз. Жаңа оқу жылының басталуына да санаулы күндер қалды. 1 қыркүйек білім күніне барынша сайланып жатқан су жаңа мектептер бүгінде тазалық жұмыстарына қызу кіріскен. Солардың бірі Самал 3 шағын ауданындағы білім ошағы. Заман талабына сай салынып, соңғы үлгіде жабдықталған бұл білім ясының өзгелерден ерекшелігі мүмкіндігі шектеулі жандардың жүріп тұруларына жағдай жасалғандығында. 2020 жылы желтоқсанға тапсырылу керек. График бойынша қазіргі таңда сентябрьге тапсырсақ па деген жоба бар. 1200 орындық құрылыс мектеп, орындық жаңашылдығы бұл жерде мүгедек балдарға да орын бар, мектеп сабақ класстары бар, компьютермен жабдықталған. Қыркүйекте есігін айқара ашатын білім ұялары қаладағы бірнеше жылдан бері жыр болған нөмірі 87-ші, нөмірі 23-ші мектептердің 3 ауысымда проблемасын шешпек. Ал жыл соңында 4 бірдей білім ұясы пайдалануға берілсе, бас аяғы 19 3 ауысымды мектептің саны 14-ке дейін қысқарады деп жоспарлануда. Айта кетейік, шаһардағы апатты мектептердің саны биыл 2-ден 1-ге азайып отыр. Гүлнар Асқарқызы, Руслан Тілеубердиев, Олжас Байтуов, жаңалықтар.